Bәрекелді, бізге хабарласып тағы бір көрерменіміз бар екен, келесі кезде соған берсек. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Ассалам. Менің бір жаңағы әлемнің маңызды мәселе болып отыр екен. Бақытты болсын сол үшін. Мына ханымның айтып отқан сөзі, баланы мақтай беру керек, мақтай беру керек деген сөзді кішкене сәл бір айтқым келді. Себебі баланы мақтай берсең, ол мақтауға бала мұқтаж болып қалмай ма деген менде пікір бар. Содан кейін ол бала ары қарай сол күндердің күнінде әр жерде жүргенде тек қана мені мақтаса екен деген пікірмен жүреді. Жақсы, рахмет. Енді мақтау дегенде ол жаңағы бет албатты мақтау емес қой, енді таң атқаннан кешке дейін мақтау дегенде ондай емес қой. Иә, ондай емес. Мысалға бір тірлікті жасады да, бір кішкене ғана тамақ пісе жасады, есіктің алдын тазалап қойды, сонысын кәдімгідей бағалау керек та, бағалап жасаған еңбегін бағалау керек ше. Әйтпесе біз қалай істейміз, істеген ісін көрінбейді да көзге, істемеген жерін шұқып таудай қылып айтып жаңа зекіп ұрсып ата аналар сөйтеді ғой мысалға, мынаны бүйтпепсіңдер сөйтпесіңдер айтпасаң білмейсің деген сияқты. Сондықтан жаңа жасаған еңбегін бағалау, бұл жерде еңбегін бағалап мақтап оның іші, мысалға молодец, саған сендім, сен істеп қойған тамақ келген кезде дайын тұрса кішкентай қыздардың мысалға, болмаса үйде ол баланың жаңа жасаған еңбектері, сондай бір жасаған кітап оқыды, иә сабағын жақсы оқыды деген сияқты дүниелерді де, бір жасаған еңбегін, көзге көрініп тұрған дүниесін кішкене үлкейтіп соны мақтап көрсету. Бәрекелді. Иә, шынында да бұл жерде енді басты мәселе сезіну керек сияқты ғой, қай кезде мақтау керек, қай кезде ол бір артық болып кетеді, ол бір қайта. Бізде енді кейде мысалы мынандай жағдайлар кездеседі көп, енді өнер адамдарын, бір танымал адамдардың оқиғасынан естейміз. Бір үлкен ата аналарымыз, енді көбі қазақтың тәрбиесінің өзі болмысы, менталитеті сондай ғой, үлкен бір республикалық жарыстан басқадан жүлде алып келген кезде ата анамыз а бопты деп бар, енді тайды қайтарып кел деген сияқты, жылқыға жылқыға барып кел деген сияқты жібере салады дейді. Сол сияқты тайға, сол сияқты енді бір ол бір ар жағында бір шынымен тәкаппарлық өсіп кетпесін, ұмтылады да жаңағы деген нәрсені қарай тұрып бір ортасын қарау керек сияқты. Міндетті түрде, бізде кейбір адамдарға өзі мінезіне байланысты, өзінің жаңағы темпераментіне байланысты оған бір демеу жетіспей жатады, кейбір балаларға қайта ол артық болып жатады деген сияқты, осының бір ортасын ұстануды жақсы білу керек сияқты.